Ассаламу алейкум, достар. Бүгін біз сіздерге кезекті Марлан не дейді бағдарламамызды ұсынып отырмыз. Бұл шығарылымда біз осы аптада өткен кадр орын айырбастау жағалығын талдаймыз. Егер бұл шығарылым сізге ұнаса, астындағы қоңырауды басып, менің каналыма жазылыңыздар. Ал енді осы жетінің маңызды жаңалығынан бастайтын болсақ, ең маңызды жаңалық ол Қасым Жомарт Тоқаев өзінің жарлығымен Қазақстанның Ресейдегі төтенше және өкілетті елшісі Иманғали Тасмағамбетті зейнет жасына жеткендіктен қызметінен шығарды. Бұл Тоқаевтың өзі жеке басының шешімі емес. Бұл әрине кітапханамен бұрынғы президентпен келісіп істелген нәрсе. Мүлдем бұл Тасмағамбеттің өзімен де келісіп істелген шаруа деп ойлаймын. Өйткені Тасмағамбетов ол жай шенеунік емес. Ол саяси қайраткер, ол елге танымал адам, сондықтан ондай адамдарды жұмыстан жай шығара алмайды. Ал енді Тасмағамбеттің өзіне келетін болсақ, ол өзінің саяси әлеуетінің шегіне жеткен адам емес. Тасмағамбетов ел басқара алатын адам. Бірақ мына саяси жүйе ондай Тасмағамбетке ондай мүмкіндік берген жоқ. Бірақ саяси жүйе ондай мүмкіндік берген күннің өзінде Тасмағамбетов демократияны енгізбес еді. Ол әр кеткенде елімізде сауатты диктатура орнатар еді. Ал енді біздің қоғамға сауатты диктатура емес, біздің қоғамға халыққа есепті демократия керек. Сондықтан Тасмағамбеттің халқы елге соншалықты пайдалы болатына күмән бар. Бірақ сонымен де дегенмен де Тасмағамбетті мүлдем қоғам назарынан өшіріп тастауға болмайды. Ол әлі де қоғам қайраткері ретінде өзін көрсете алады. Ал енді мына қоғам мүддесі жағынан қарайтын болсақ, бұл жаңалық қоғамға жақсы ма, жоқ жаман ба? Біріншіден, әрине қартайған адамдар өз орындарынан, мемлекет органдарынан жұмысынан кетіп, жастарға орын бергені өте жақсы. Құптарлық жағдай. Екінші, егер Тасмағамбетов осымен зейнетке кетіп тынышталса, онда бұл қоғамға жаман. Үшінші, егер Тасмағамбетов әр қарай қоғамдық жұмыспен айналысып, мына саяси жүйені дұрыс жаққа қарай бұруға көмектесіп атсалса, онда әрине бұл қоғамға керемет жаңалық болар еді. Ал келесі маңызды жаңалық ол Қанат Бозымбаевтың энергетика министрлігінен кетіп, Қазақстан президентінің көмекші ретінде тағайындалуы. Әрине Қанат Бозымбаевты алатын болсақ, оның әлеуеті мынау президент көмекшісінен әлдеқайда үлкен. Бірақ менің ойымша, бұл Қанат Бозымбаевтың жоғары өсу жолындағы жай уақытша аялдама деп ойлаймын. Оның үстіне Тоқаев пен Бозымбаевтың екеуінің арасындағы жақындығын еске ұстайтын болсақ, онда менің ойымша Тоқаев мына Қанат Бозымбаевты премьер-министр лауазымына дайындалып жатқан сияқты. Ал енді бұл қоғам мүддесі жағынан қарайтын болсақ, бұл жаңалық жақсы ма, жоқ жаман ба? Әрине Қанат Бозымбаевты алатын болсақ, оның әлеуеті премьер-министр лауазымына келіп тұр. Ол туралы мен жаман сөз естіген емеспін, бірақ қоғамға жүйелі өзгерістер керек. Егер біз саяси жүйелі өзгерістер енгізбесек, онда қоғам әрдайым осындай адамның қасиеттеріне тәуелді болып жүре береміз. Осы аптаның келесі маңызды жаңалығы ол қаржы саласының дамыту және реттеу агенттігінің құрылуы және Абылқасымова ханымның оның төрайымы ретінде тағайындалуы. Әрине бұндай қаржы саласының дамыту және реттеу агенттігінің құрылуы жөнінде және дұрыстығы жөнінде көптеген сарапшылар көптеген сөз айтып жүрді. Бұрыннан да бері бұл шешім менің ойымша өте дұрыс шешім, өйткені жалпы қаржы саласын қадағалау реттеу жұмыстары ол ұлттық банкінің атқарылымына жатпайтын нәрсе. Бірақ бұрында бұл агенттік болған агенттік, одан кейін ол жойылған агенттік, енді бұл қайтадан құрылып жатқан агенттік болғандықтан менің айтарым, біздің мемлекетіміздің мемлекет органдарының бір үлкен кемістігі ол біздің мемлекеттік органдардың тұрақсыздығы. Министрліктер біресе құрылады, біресе жойылады, агенттіктер құрылады, сосын жойылады. Ондай жұмыс болғаннан кейін
әрине мына мемлекеттік органдарда істейтін адамдардың жұмысы берекесіз, нәтижесіз жұмыс болады. Өйткені ылғи ауыстырып өзгеріліп отырады. Сондықтан нәтижелі жұмыстың кепілдігі ол мемлекеттің органдарының тұрақтылығы. Ал енді бұл агенттік құрылуы қоғам жағынан қарайтын болса, қоғам мүддесі жағынан қарайтын болса, өте жақсы жаңалық деп есептеймін. Ал екінші жағынан келетін болсақ, бұл агенттікте мына мәліметтер бойынша бұл агенттікке 34 департамент пен басқармалар кіреді. Оның үстіне 17 облыста орналасқан кеңселермен 500-ден артық адам кіреді. Сондағы мен жерде туындайтын сұрағым, Құдай-ау, сонда сендер реттейтін, қадағалайтын барлық банкілердің санын алатын болсақ 25-тен аспайды. Ал сақтандыру компанияларын алатын болсақ 30-дан аспайды. Барлық кішігірім несие беретін кәсіпорындарын алатын болсақ 50-ден аспайды. Сонда барлық сендердің реттейтін, қадағалайтын кәсіпорындарды алатын болсақ 100-ден аспайды ғой. Осы 100-ден аспайтын кәсіпорындарды бақылау үшін 50-ден 50 адам жетпей ме сіздерге? 500 адам, қанша 34 басқарма мен департамент ашып болсындар. Сондықтан бұл агенттікті құру жағынан қарайтын болсақ, өте жақсы құптарлық шешім, бірақ мына бюджет жағынан, адам санын жағынан менің үлкен күмәнім бар. Ал енді бұл агенттіктің төрайымы ретінде Абылқасанованы тағайындағанын алатын болсақ, бұл жерде екі нәрсе бар. Бұл төрайымның екі қасиеті болу керек. Бірінші, ол білімдігі, білімі болу керек. Екінші, ол бірбеткейлігі болу керек. Өйткені бұл өзі бір арнайы сала, өзі қаржы саласы болғаннан кейін бұл жерде үлкен топтардың мүддесі араласады. Сондықтан бұл топтардың мүддесіне қарсы тұру үшін және бұл саланы реттеу үшін ол үшін адамның білімділігі болу керек. Екінші, бірбеткейлігі болу керек, табандылығы болу керек. Осы екі қасиет Абылқасанова ханымда бар ма, жоқ па, оны уақыт көрсетсе жатар. Бірақ менің бүгінгі таңда бір күмәндерім бар, бірақ енді оның бәрін уақыт көрсетіп, ақиқатын уақыт шығарар. Сонымен біз осы аптаның жаңалықтарын талдауын аяқтадық. Кездескенше, көріскенше сау-саламат болыңыздар.